Атпен серуендеу тек қана спорт емес, бұл медицинада да қолданатын емдеуден бір жолы. Шында атын өзіндік қасиеті болғандықтан адамдар үшін бұл бөлек бір терапия. Шында осы ат спорты несімен ерекшеленеді? Бүгінгі бағдарламадан тамашалай аласыздар. Сұлуда мән болмас, хәм қарындас, хәм жолдас, жолдас болмай жол болмас, көп жиылмай қол болмас. Ат спорттың ерекшелігі өзіміздің ұлттық спорт, біріншіден, екіншіден денсаулыққа өте пайдалы. Барлық жағынан 12 мүшенің бәрін қозғалтады, денсаулыққа өте пайдалы. Ат спорттың түрлері ең бірінші көкпар. Өзімізде көкпар тартамыз. Көкпар, байге, қызғу, теңгелу, тағы да басқа да түрлер бар. Сылқынды қолға баптауға бір ай, екі айдың көлемінде уақыт кетеді үйретудің. Дертіңізге шипа, жаныңызға дауа іздесеңіз, жылқыға мініңіз. Иә, дәл осындай мәліметтерді естіген боларсыздар. Шында жылқының денсаулыққа берер пайдасы мол. Ал зияны ше? Мамандардан сұрап көрдік. Атпен серуендеудің зияны бар. Оның зияны тек техника қауіпсіздігін сақтамаған уақытта зиян болады. Ең бірінші қорықпау керек. Ең алдымен қорықпау керек. Өз-өзіне сенімді болу керек адам. И жақсы көрсе болды. Әрине көп қазір. Жастар көп, қыз балдары да көбінесе қазір. Ең көп келіп отырған қыз балдар көп болды. Арасына панамын, мен ақ бауыр кер жорға. Танимысың сен мені. Хас жүректесін болмас, хас сұлудан мен болмас. Хәм қарындас, хәм жолдас. Атпен серуендеу шында денсаулыққа және де көңіл-күйге берер пайдасы зор. Шында аттың үстінде өзіңді біршама сенімдірек сезінесің. Ал ендеше, құрметті көрермен, біз бағдарламаны осымен тәмамдаймыз. Сіздермен бірге болған мен Тахмина Тәліпжан, бізбен бірге трендте болыңыз.